Мына өзіңіз білесіз, дін мәселесі бойынша жалпы біздің қазақ халқы этникалық тұрғыдан ежелден мұсылман халқы деп айтамыз. Әлімі сақтан мұсылманбыз дейміз. Сонда біздің бабалар ата баба дініміз ислам діні деп қараймыз. Алайда өкінішке орай кейбір бауырларымыз бұл арабтың діні біздің халқымыз тәңірлік дінде болған деген сияқты бір пікірлерде жүр. Осыған байланысты біздің бабаларымыз не дейді? Иә, біздің осы қазақтың ұлт көшбасшысы, қазақтың рухани көсемі Абай атамыз айтады ғой, Алланың өзі рас, сөзі рас дейді. Рас сөз еш уақытта жалған болмас дейді. Абай иман келтіріп тұр. Ал Алланың сөзі Құранда айтады, бұл дінді біз арабтарға жіберген жоқпыз дейді. Бұл дінді біз бүкіл адамзатқа жібердік дейді. Әрине, Құран араб тілінде түскен, бірақ ол арабқа ғана түсті деген ол жаңсақ пікір. Жалпы бұл сауатсыздықтың белгісі ғой. Жалпы Құранды оқымағаннан кейін білім деңгейі төмен болғаннан кейін шығатын әңгімелер. Ал сауатты адамның аузынан мұндай әңгімелер ешқашан шықпайды деп ойлаймын. Қазақ руханиятын осы Абайдың осы сөзінен ақ көрініп тұрған сияқты біздің ислам дінінде болғанымыз. Енді осы ислам діні тура осы бабаларымыз не дейді? Тарихтың арғы қойнауындағы бабаларымыз бұл туралы не дейді? Енді Бұхар жырау енді 18-ші ғасырда Абылай ханның кеңесшісі болған, Абылай ханның оң жақ тізесінде отырып 300-дің басын қосып билік айтқан кемеңгер тұлға ғой. Сол Бұхар жырау айтады ғой, өзінің әйгілі 11 тілегі бар ғой. Сонда айтады ғой, бірінші тілек тілеңіз бір аллаға жазбасқа дейді. Бірінші тілек тілеңіз бір аллаға жазбасқа, яғни мынау аллаға жазып қалу деген не? Алла тағала бізге тағдыр ұсынып отыр, жақсы мен жаманды ұсынып отыр, бірақ жақсы мен жаманды таңдауды бізге өзімізге бұйырған. Егер біз жақсы жолды таңдасақ, алла оны да жазып қояды екен. Біздің жалпы мынау екі жақ иығымызда екі періште отыр, каримин китабин деген, кариман китабин. Оң жақтағы періштеміз сол жақсы істер жазып қояды, алланың жазуы деген сол. Сол жақтағы періштеміз жаман істер жазып қояды. Сонда Бұхар жырау айтып отыр, бірінші тілек дейді, ең әуелгі тілек қандай дейді? Аллаға жазып қалма дейді, яғни алланың алдында жазықты болма деп отыр, яғни аллаға қарсы шықпа деп отыр. Күнәлі болмады, өйткені күнәлі айтады ғой, не жаздым иә құдай, не жаздым деп қазақ айғай. Құдай жазып отырған жоқ оны, ол сен өзің оны таңдадың осы жолды, сосын құдай оны жазып қойды. Сонда Абай айтады ғой, байлықты жаратқан құдай, кедейлік жаратқан құдай, бірақ сені бай қылған кедей қылған құдай емес дейді. Көрдіңіз ба? Байлық жаратқан құдай, кедейлік жаратқан құдай, бірақ сені бай қылған кедей қылған құдай емес дейді. Ауруды жаратқан құдай, денсаулықты да жаратқан құдай, бірақ сені ауру қылған құдай емес дейді. Сондықтан Алла тағала бізге ихтияр берген. Ихтияр дегеніміз таңдау еркін берген. Сонда Бұхар жырау айтып отыр, бірінші тілек тілеңіз бір аллаға жазбасқа, яғни аллаға, алланың алдында жазықты болып қалмасқа дейді. Өйткені бұл жазу деген нәрсе сондай, бұл ертең сіздің алдыңыздан келеді. Яғни біз айтамыз ғой қайтыс болған адам туралы, иә алла тағала оның дәптерін оң жағынан келтіре көр деп. Оң жағы дегеніміз сол игі істеріміздің жазылған, игі істеріміз тола дәптеріміз. Сол жағынан келтірсе біздің жаман істеріміздің жазуы. Сондан аллаға жазып қалмау деген сөз, яғни өзің жаман жаман нәрсе істеме деген сөз ғой. Екінші тілегі, енді екінші тілек тілеңіз дейді. Ер деген кім? Ер дегеніміз осы Құдайды таныған адамды қазақ ер дейді. Құдайды таныған адамды ер дейді да, солай ер дейді. Біз енді Құдайды таныдық па танымадық па, алла біледі, танимыз деп талпынып жүрміз, бірақ Құдайды әлі толық таныған жоқпыз. Егер біз Құдайды танысақ, мұндай әңгіме айтпаушы едік. Сонда айтады, ер шұғыл тасық залымның тіліне еріп азбасқа дейді. Енді шұғыл деген кім? Шұғыл деген сөз араб тілінде бір нәрсемен айналысушы, шұғыл. Яғни діни мағынасы дүниесімен айналысып шұғылданып, ана қазақтың тілі өзі сөйлепті, шұғылданып құдайға, құдаймен айналысуға, құдайға бет бұруға уақыты жетпейтін адамды қазақ шұғыл дейді. Шұғыл дегеніміз бұл, мынау айтамыз, бір шұғыл шаруамыз бар. Шұғыл шаруа ол қандай шаруа?
Бұл дүниенің бітпейтін істері. Біз мысалы намаз оқуға, ораза ұстауға, жақсылық жасауға, Құдайды тануға, ғылыммен айналысуға уақытымыз жоқ. Неге өйткені біз шұғылмыз. Біз тек қана дүниемен айналысушымыз. Сонда Бұқар жауы айтады, ер дейді, я Құдайды таныған адам. Енді Құдайды таныған адамда азғырушылар да көп болады. Соның бірі шұғылдар дейді. Әй, ол қайтесің намаз оқып, қайтесің ораза ұстап, қайтесің ол жан дінді ұстаған. Онда осы әзірше жассың, қызық көріп жүре тұрмайсың ба дейді. Ол шұғылдардың әңгімесі. Сен қашан айналысасың жаңа руханиятпен? Енді бір уақыты келеді, қазір уақытым жоқ мен уақытым жоқ қазір. Уақыт бір келер дейді. Олар шұғылдардың сол шұғылдардың азғыруына түсіп қама деп отыр Бұқар жоқ. Ер дейді, шұғыл дейді. Енді пасық деген кім? Пасық дегеніміз бес парызды білетін, бірақ орындамайтын адамды дінде пасық дейді екен. Арабтар фасих дейді, қазақтар пасық дейді. Сонда Бұқар жау айтады, ер, яғни Құдайды таныған адам, енді шұғыл пасықтардың тіліне еріп азып кетпесін дейді. Қазір біздің шұғылдар, пасықтар, өздері ғана азып қоймай, осы Құдай жолындағы ерлерді таздырып атыр. Енді айтады, Бұқар жау айтады, үшінші тілек тілеңіз дейді. Үшкілсіз көйлек кимеске дейді. Үшкіл дегеніміз мына мұсылмандардың киімі, үш бұрышты, оның манжеті болады. Кезге мұсылмандар жаға болмайды ғой, манжет болады үш бұрышты. Соны үшкіл дейді. Енді үшкілсіз көйлек деп кебінді айтады. Кебінде үшкіл болмайды, кебінді әгі төрт қар бөз мойынға тесіп іліп дейді оны. 2 метр бөзді төртке орайды да кесе салады мойынның тұсынан. Бүйтіп ойып алады. Соны үшкілсіз көйлек дейді. Сонда Бұқар жау айтып отыр. Үшінші тілек тілеңіз үшкілсіз көйлек кимеске дейді. Байқайсыздар ма? Бүкіл дінді айтып отыр. Мынау Алла тағала менің ғұмырымды ұзақ қыл деп отыр. Неге? Өйткені бұл дүние ад-дүние мазрагатул ахирет деп абай айтады. Яғни бұл дүние ахиреттің егіні, яғни адам қаншалықты көбірек өмір сүрсе, соншалықты көбірек ахиреттің жемісін егеді деп отыр. Ахиреттің егінін егуге маған мұрсат бер деп отыр Бұқар жау. Төртінші тілек тілеңіз төрде төсек тартып жатпасқа, яғни денім сау деп отыр осылардың барлығын істеу үшін. Бесінші тілек тілеңіз бес уақытта бес намаз бір оғаза қалмасқа дейді. Яғни бес парызды орындаңдар, қаза қылмаңдар деп отыр. Солай кете береді. Міне көрдіңіздер ме? Сонда қарасаңыздар Бұқар жау деген не? Тұнып тұрған дін, тұнып тұрған әдеп, тынып тұрған мораль, тынып тұрған өмір сүру қағидалары. Біздің руханиятымыз, біздің мәдениетіміз, біздің тарихымыз ислам дінімен тығыз байланысқан етпен сүйектей байланыста екендігін түсінуге болады дейсіз ғой. Енді жоқ, жалпы мен түсінбеймін мынау. Неге біз біреудің алдында ақталуымыз керек? Мен соны түсінбей отырмын. Біздің мақсатымыз олардың алдында ақталу емес, халқымыздың кейбір дінді дұрыс біле білмейтін өзін этникалық тұрғыда мұсылман санайды, бірақ дінді білмегеннен кейін алда баруға еріп кетіп, халқымыз өз ішінен тозып, бір бірімен қарсы болып, айтысып, тартысып жатқаны бізге де жақсы емес әрине. Сондықтан біз ол рас, енді рас. Сол дінді әлі біле бермейтін бауырларымыз ақиқатты, шындықты білсін, сондай аранда тұрсалардың ізіне еріп кетпесін деген мақсат қой барлығымыз. Бұқар жыраулар, мәшһүр жүсіптер, абайлар ешқашан ойламаған шығар өзінің ұрпақтары өзінің мұсылман екендігін біреуге дәлелдеп отырады деп. Бұл енді сұмдық, масқара жағдай ғой. Бұқар бабамыздың, тағы да сіз Бұқар бабамыз айтқан есіме түсіп кетті, бір сөзі бар. Алла деген ар болмас, хақтың жолы тар болмас деген. Енді осыны жаңағы өздерін біз қазақи дінде болуымыз керек дейтін бауырларымыз осыны дәлел қылып айтады екенде, біз Алланың жолы ар емес, Алланың жолы ол біздің дініміз емес деген сөзді келтіреді де олар. Біз ассалаумағалейкум деп амандасамыз мұсылмандар, дұрыс па? Енді жаңағы біз тәңіршіміз дейтін бауырларымыз, бұл арабтың сөзі, арабтың діні, бұл араб құлдардың сөзі, біз ата бабамыз армысыз деп амандасқан дейді. Енді осы жерде армысыз дегендегі, яғни Бұқар бабамыз айтқан Алла деген ар емес дегендегі, жалпы ар деген сөздің мағынасы туралы кішкене тоқтала кетсеңіз болар еді. Мынау Алла деген ар болмас дегенде, бұл жерде Бұқар жау айтып отыр, Алла деген адам ұятқа қалмайды деп отыр. Ар болады, ұят болады деген сөз, мысалы біз айтады ғой, ұят болады дейді ғой, ұят болады. Ар болады, ұят болады деген сөз. Ұят болмас, ар болмас деген сөз. Ар, ұят синонимдер.
Сонда Абай айтады ғой, әлгі ар емес пе өзіңе дейді, яғни өзің ұят емес пе дейді саған. Сонда Бұхар жауап айтып отыр, Алла деген ар болмас дейді, яғни Алла деген ұятқа қалмайды деп отыр. Бұл жерде таңертеңнен кешке дейін Алланың аузынан тастамайтын адамды айтып отырған жоқ Алла деп. Алла дегенде кім дейді? Алла деп оянатын, Алла деп ұйықтайтын, өзінің бүкіл іс-әрекетін Алланың шариғатымен өлшейтін, Алланың дінін мойындаған, яғни Алла тағаланың жолын өзінің өмірлік салтына айналдырған, өмірлік үрдісіне айналған адам туралы айтып отыр. Біз қазақтар кездесіп қалғанда, жағдайың қалай дейміз ғой, Алла деп дейміз. Алла деп деген не деген сөз? Мысалы, біреулер Совет одағы кезінде Ленин деп өмір сүрді, Сталин деп өмір сүрді, коммунизм деп өмір сүрді. Қалай өмір сүріп жатсың? Сол Ленин деп өмір сүріп жатырмыз, Сталин деп өмір сүріп жатырмыз деді. Яғни олар өзінің сенімін айтып отыр, соған сенді, коммунизм болады деп ойлады. Ал бұл жерде Алла деп деген сөз, яғни мен Алланың жолындамын деген сөз. Алланың бүкіл айтқан бұйрықтарын, Алланың жіберген бәрін қабылдадым, мүслім болдым, оны аузымда ғана емес жүрегіме түсіріп мүмін болдым деген сөз. Ал енді Алла деп өмір сүрмейтіндер кімдер? Олар аузымен айтады, бірақ істері мүлдем қарама-қайшы. Сонда Абай айтады ғой, әлгі әманты оқымаған кісі бар ма, уә күтібихи дегенмен ісі бар ма дейді. Яғни Алла демеген адамның тек қана аузында Алласы, бірақ оның болмысына айналмағанда, оның бүкіл қан тамырында, 62 тамырында Алла тағала айналмай жатыр. Сондықтан ол тек қана аузбен айтады, бірақ оның бүкіл болмысы Алла деп өмір сүрмейді. Сонда Бұхар жауап айтады, Алла деген дейді, яғни Алла деп өмір сүрген адам ар болмайды дейді, яғни ұятқа қалмайды деп отыр, оның арын кіріше алмайды деп отыр. Тобышұлы деген жігіт па айтып жатыр, дін қараңғы, дұрыс жазбапты, мына жерде жазуды қате жіберіпті, дін қараңғы деп айтып жатыр, айтып кеткен Міржақып Дулатұлы. Не айтасыз дейді? Енді бұл жерде мындай мәселе ғой, мындай мәселе. Жалпы дін жақсы да жаман да, дінді таңдау еркі бізге берілген. Яғни дін ол өзі, жалпы дін жаман емес, дін жаман емес. Дін дегеніміз ол Алла тағаланың бізге жіберген, адам атаға жіберген діні ғой, ол жаман емес. Бірақ соны ұстай алмай жүрген, соны ұстана алмай жүрген, сол дінді танымай жүрген, діннің тазасын таба алмай жүрген біз нашар болып тұрмыз ғой. Айтады ғой, әжептәуір әнеді пұшық шіркін қор қылды дейді ғой. Сол біз дінді қорғып отырмыз ғой. Неге? Өйткені біз діннің тазасын таба алмай отырмыз. Немесе қазақ айтады ғой, әлгі жібекті түте алмаған жүн өтеді, келінді күте алмаған күң өтеді дейді. Біз сол жібекті түте алмай, келінді күте алмай діннің тазасын таба алмай отырмыз ғой біз. Мәселе сонда ғой. Сондықтан ол шәкәрім атамыз айтқан ғой, дін тазасын діннен ізде дейді. Мысалы, судың тазасын судан ғана іздейміз. Біз судың тазасын балшықтан іздемейміз, топырақтан іздемейміз. Яғни біз судың ішінен саралап тазасын тауып аламыз. Мынау таза су, мынау борсыған су, мынау вирусы бар су. Егер фильтр қоямыз, үш төрт бес алты жеті қорғанысы бар фильтрлерді қоямыз. Неге? Өйткені біз білеміз, судың кірін, ласын ішсек біз уланатынымызды білеміз. Сол сияқты діннің де тазасы бар, оны біз тауып алуымыз керек. Оны тауып алу үшін Алла тағала бізге ақыл берген. Құдай тағала айтады ғой, әлгі мен адамдарға ақыл бердім дейді. Құранда айтады, бұл кітап кімге арналған дейді? Бұл ақыл иелеріне арналған дейді. Ақыл иелеріне үнемі айтып отырады. Сондықтан мынау әлгі шәкәрінің айтқаны өте актуалды ғой қазір. Дін тазасын діннен ізде дейді, көрдіңіз ба? Қазір біздің мынау дін социологиясына, біздің өзіміздің социологиялық ойымызға діннің тазасы деген ұғымды қосуымыз керек, сөз бе? Діннің бізде мысалы имамдардың аузынан, дін уағыздап жүрген адамдардың арасынан біз діннің тазасы деген сөзді естімейміз. Шәкәрім айтып отыр ғой, дін тазасын діннен ізде, дін шатағын сынға сал. Енді сонда шәкәрім айтады, таза дін қалай болатын болса, шатақ дін деген бар, шатақ дін.
Al şataktın kaydan çıkat dedi. Şataktın kaydan çıkat. Şataktın dedi. Şatak imandan çıkat dedi. Şatak imandan, şatak imandan, şatak din çıkat. Şakar mıydı o? Şataktın nefsi tiğan yok dedi. Yani Şatak yersiz din imandan nefsi tiğan yok. Aklı saudun oyuna aldamışı dindir siğan yok dedi. Söz mü? Şatak din, misal kazıgızdegi şatak din, yani adamların nefsin tigze almayı da nefsi degen bar bizdin. Buna o kazırgızdegi haybat aytu, ötürk aytu, kör almau, bir-birin türtkülü, iştarlık olsun bär nefsi. Kazır nefsi degen örşip tur. Nege ütkene şatak din dedi şakarım aytat. Şatak din nefsi tiğan jok. Егер ол шын дін болса, таза дін болса, адамдар көркем мінезді болушы еді. Аузына келгенін сөйлемеуші еді. Ешкімді сыртынан ғайбаттамаушы еді. Олар біреумен айналысқанша өзімен айналысушы еді. Өзінің руханиятымен айналысушы еді. Келелі, еселі еңбек етіп, маңдай терін ағызып, ғылым, біліммен айналысып, халыққа пайдалы болды ойлаушы еді. Яғни нағыз пайдалы мұсылман болды ойлаушы еді. Егер олардың жаңағыдай тарыдай ақылдары болса, тарыдай милары болса, сонда ана Шәкәрім айтады ғой, мисыз мына көп жүнді өзінің бейін билесін дейді. Мисыз дейді. Сондықтан мисыз ақылсыздық осының бәріне әкеліп отырған сол мисыздық пен ақылсыздық қой. Жерде мына бауырымыздың айтып отырған нәрсесін сіз естідіңіз бе, білмеймін мен. Мен өзім оқып та көрмеппін, естіп те көрмеппін. Дін қараңғы ін деп айтып кеткен деп отыр ғой Міржақып. Міржақып Дулаттың сөйтіп айтты деген мен өз басым оқып та көрмеппін, естіп те көрмеппін енді. Жоқ, оны мен тағы қайталап айтам. Тағы да қайталап айтам. Ақылмен таппаған дін адамды қараңғылыққа алып барады. Ол рас. Ақылмен таппаған дін, яғни соқыр дін. Соқыр сенімге негізделген дін адамды қараңғылыққа алып барады. Он Шәкәрім ашық айтып отыр ғой. Шәкәрім айтады. Таза ақылмен таппаған дін, дін емес ол жындылық. Мен таза айтып отыр, тағы айтылып айтамын. Таза ақылмен таппаған дін, дін емес ол жындылық. Қармалаған бір соқырсың, өлген оймен көз құлақ дейді. Айтып отыр, ашық айтып отыр. Егер біз дінді ақылмен тауып алмасақ, яғни таза ақылмен таппасақ дейді, онда ол бізді жындылық қалып келеді. Яғни қоғамның қазіргі кезде бір парасы жынданып жүр. Яғни дін ұстанамыз деп жынданып, жындану деген не деген сөз? Яғни өзінің адами парыздарын, қарыздарын бәрін ұмытып жұмыс істемей, мен дін ұстанып жүрмін деп бала шағасын анау отқа оранған өлкелерге апарып, оларды опат қылып, олардың жап-жас балаларды бастарын қатерге тігіп, міне осындай жындылық болса, осы жындылық емей немене? Осы жындылық, яғни осының бәрі неден жатыр? Осының бәрі дінді түсінбегендіктен, дінді таза ақылмен таппағандықтан. Сондан бұл енді әрбір адам дінді түсіне алмайды, әрбір адам оған шамасы келмейді. Сондан имамдар діннің не екендігін түсіндіріп беру керек қой. Абай айтады ғой, Абай не дейді? Имамдар ғибадаттан сөз қозғаған Хусниян мен иманды білді ойлаған. Иманның тазалығын жақсы ұқтырмай, сыртын қанша жуса да іш оңбаған дейді. Яғни имамдар мына дін уағыздап жүрген, дін ұстап жүрген адамдар, егер олардың әңгімелері дұрыс болатын болса, олардың әңгімелері діннің не екендігін түсіндіретін болса, міне сол кезде адамдардың сырты ғана емес, іші де тазара бастайды. Аға дейді, дінмен білім егіз деуге болады ма дейді? Бізде өзі екі Құран бар. Бірінші Құран Алланың сөзі. Алланың сөзі Құран. Бұны біз оқимыз, түсінеміз. Екінші Құран бар дейді, енді ғаламалар айтады, екінші Құран дейді, бұл мына 18 мың ғалам дейді. 18 мың ғалам, ол да Алланың жаратқан Құраны. Енді біз оны да оқуымыз керек екен. Яғни дүниені тануымыз керек біз. Ал дүниені тану үшін, Абайда дүниені тану үшін дүниенің ғылыммен айналысу керек дейді. Яғни физикамен, математикамен, астрономиямен,
микробиология мен нанотехнологиялар мен. Ал ғылым деген не? Ғылым дегеніміз тек қана Құран хадис емес қой. Иә. Ғылым деген мына дүниенің ғылымы да кіреді оның ішіне. Біздің қазір неден шатасып отырмыз біз? Осы біз Құран хадис деп қана оқып отырмыз да ғылымды. Абай атамыз айтады. 38-ші қара сөзінде. Дүниенің ғылымын меңгерме, дүниенің дейді, дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырларын дейді. Дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырларын түгел болмаса да, ең құрмаса, денелеп білмесе, ол адамның жаны болмайды дейді, ол хайуанның жаны болады дейді. Дүниенің ғылымын білмей қалу дейді, ол үлкен бір зарарлы нәрсе дейді. Ол Құранда сөгілген дейді. Сондан егер біз дейді абайды дүниенің ғылымын меңгермесек дейді, онда біз кәпірлерге жем боп кетеміз дейді. Пайғамбарымыздан сұраған ғой. Я Расулалла, нағыз мұсылман қандай болады дейді. Нағыз мұсылман қандай болады деген, нағыз мұсылман адамдарға пайдалы дейді. Яғни хайрун нас мен янфағу нас дейді. Яғни адамдардың қайырлысы, жақсысы дейді. Янфағу нас, яғни адамдарға пайдалысы дейді. Ал енді сен адамдарға күні-түні намаз оқсаң, иә, күні-түні ораза ұстасаң, басқа ішіне нәрсемен айналыспасаң, адамдарға пайдалы бола аласың ба? Жоқ, әрине. Әлбетте бола алмайсың. Намаз оқысаң, өзің үшін оқисың. Ораза ұстасаң, өзің үшін, ертең ахиретке барғанда Құдайдың алдында бетің жарық болу үшін. Ал енді адамдарға қалай пайдалы болу үшін? Яғни біз мына дүниеде өмір сүріп жатырмыз. Біз аспанда ілініп тұрған жоқпыз. Біз немесе үңгірдің ішінде өмір сүріп жатқан жоқпыз. Бұл дүниеде өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан бұл дүние ауадан, судан, жерден, оттан, әртүрлі микроэлементтерден жаратылған бұл дүние. Сондықтан бұл дүниеде біз жайлы өмір сүру үшін, бақытты өмір сүру үшін біз бұл дүниені тануымыз керек. Бұл дүниенің ғылымын меңгеруіміз. Сонда ғана сен адамдарға пайдалы бола аласың. Абай неге хакімдерге бүйрегі бұрады? Өйткені хакімдер дейді, мынау жайдың отын бұрып алып электр жасады дейді. Айшылық алыс жерлерден хабар алғызды дейді. Барлығы адамзат игілігі үшін жасап жатыр дейді. Олар ұйқыдан, күлкіден, хауа-хауастан, нәпістен тыйылды. Не үшін? Барлығы адамзатты осы дүниеде бақытты қылу үшін дейді. Әрине олар біздің діни ұстаздарымыз бола алмайды, бірақ пайғамбарымыз айтқан дейді, адамдардың қайырлысы адамдарға пайдалысы деп дейді. Сондықтан мен хакімдердің жолын сақтадым дейді, хакімдердің жолын ұстандым дейді. Абай айтады, біз қазір таза суға мұқтажбыз. Ішіп отқан суымыз таза емес, ауамыз таза емес, таңертең кешке дейін пробкада тұрамыз, вирустар тарап жатыр, теңіздерді ластап біттік. Осының бәрін енді қайтадан қалпына келтіру үшін, яғни жерді тонап жатырмыз. Мысалы жерді қазып, мұнайды, газды, уранды алып, онымен бірге қаншама улы заттар шығып жатыр. Улы заттарды өңдеп зарарсызданып жатқан ешкім жоқ. Оның бәрін халық жұтып жатыр. Оны жұтқан халық ауруға ұшырап жатыр. Неге? Ғылым білімнің жоқтығынан, технологияның жоқтығынан. Сонда сен нағыз мұсылман болсаң, анау Атырауда түнде үште анау бүкіл улы заттарды сыртқа лақтыратын нәрсеге сіз қондырғы ойлап тап, оны тазарт. Анау Маңғыстаудағы мұнайдан шығып жатқан улы заттарды зарарсыздандыратын технология ойлап тап. Әрбірден соң мұнай мен газды сатпай, миымызды сатып күн көретіндей жағдайға жеткіз халқыңды. Міне сонда сен нағыз мұсылмансың. Ар деген сөз тазалық деген сөз, тазалық. Мысалы біз айтамыз, ақтың синонимі, қысқаша айтқанда тазалықтың синонимі таза. Кіршіксіз таза нәрсені біз ар дейміз. Мысалы қараңыз, біз айтамыз, адам қайтыс болады ғой, қайтыс болғаннан кейін мәйіт дейді, мәйітті арулап жуды дейді. Мәйітті арулап жуды, яғни мәйітті тазартты деп отыр. Тазартып жуды. Сосын Шалкиіз жырау айтады, алғаным ару болмаса алдыма алып сүймеңді дейді. Яғни ару деген сөзде осы ардан шығыптар. Яғни жан дүниесі таза қызды, жан дүниесі таза әйелді қазақ ару дейді. Тағы да Шалкиіз деп ару тор төбел ат дейді. Ару тор төбел ат, яғни анау текті жылқылар бар ғой, тап таза, тегі таза, олар да ару деген. Сонда қазақ сәлемдескенде армысыз дейді, яғни тазамысыз, жан дүниеңді былғап алған жоқсың ба? Неге? Өйткені Құдай тағала айтады, бұл исламға шыққандай
Кайшы эмес, өйткени Кудай тагыл айтат. Мен сендердин жүздөрүңө же карамайм, мен сендердин малдарыңа да карамайм, мен сендердин жүрөктөрүңө карайм дейт. Яны сендер жүрөктөрүн таза устаңдар дейт. Сонда бул таза мусулманча сөйлемдеси го, армысыз, жүрөгүң таза ма? Өйткени Кудай карайтын жүрөгүң таза ма деп отур го. Дұрыс, дұрыс. Сол бауырларымыз тағы да айтады, біздер мысалға мұсылман болғандарды ислам дініндеміз десек, бұл араб құлдар дейді, бұларды ислам дінін орыстар, қазақ халқын отарлау үшін орыстар кіргізген дейді. Енді қарап отсақ, орыстардың енді орыс болып былай бас көтергені соңғы ғасырларда ғана, я соңғы бірнеше ғасырда. Ал енді ислам діні соны қарахандар заманында біздің данамызға кіріп қойған, иә. Бұл туралы бұлардың не айтасыз жалпы ол сөздерге, осындай сөздерге? Енді бұл сөздің бабаларының сөзімен айтып кетсек. Енді бұл сөздің жаны бар. Не әгі жел соқпаса шөптің басы қозғалмайды дейді ғой қазақ. Қазақ мынау орыстар бізді басып алғаннан кейін, яғни орыстың отарына айналғаннан кейін олар бізді шоқындырғысы келді. Яғни мына шоқындыру отарлаудың бір саласы ретінде қарастырылды. Шоқындыру, қазақты шоқындырғысы келді. Қазақ шоқынбай қойды. Қазақ дініне берік болды. Енді не істеу керек? Сол кезде деді бұлар орыстар жаңағы орыстың сыртқы істер министрлігі, сосын жаңағыдай Сешенский синод деген жаңағы отарлаумен айналысатын арнаулы өздерінің өкілетті органдары болды. Сешенский синод, сыртқы істер министрлігі деген. Солар алып не істеді? Деді бұларды енді біз сексеуілді сексеуілі көріп соғайық, бұларды біз ислам діні арқылы отарлайық деді. Ол үшін не істеу? Ол үшін олар сол орыстың саясатын жүргізетін татар молдаларын дайындады. Оны указной молда дейді. Указной, указ дегеніміз жаңағы жарлықпен тағайындалатын молда. Бұрын қазақта молдалар указной жарлықпен тағайындалмайтын. Молда деп білімі жеткен, біліммен халықтың беделіне ие болған адам ғана молда болатын. Білімі терең адамды ғана молда болатын. Енді 19-шы ғасырда оған дейін әсілінде ислам бізде бар тұр, бар деп өзіңіз айтқанда. Әлбетте біз 8-ші ғасырдан бері исламдамыз ғой, 8-ші ғасырдан бері. Содан указной молдалар тағайындалды. Ол указной молдалар патшаның жарлығын орындап, олар қараңғылыққа, надандыққа негізделген дінді алып келді. 17-тегі 18 қыздар 70-тегі 80-тегі шалдарға берді. Пара алды. Ылғи қиянат жасауды жаңағыдай не тыңдамаған балаларды шыбықпен сабап ұрып ұрып соғып оқытты. Сондықтан мынау кімнің қазақтың бүкіл дәстүріне қарсы шықты, әніне, күйіне, бәріне қарсы шықты указной молдалар. Сондан жаңағы Шоқан айтады ғой, Құдай сақтасын, бүйтіп зорлық зомбылыққа негізделген жаңағыдай муштра дейді әгі, таяққа негізделген дін құрсын дейді. Мұндай діннің бізге бес тиын қажеті жоқ дейді. Шоқан айтып отыр, бұл 19-шы ғасырдың шындығын айтып отыр. Бұны жаңағы дін деп өңкей алдау дейді. Бұны Сұлтан Махмұды дін деген өтірікке нану деген дейді. Бұл сол указной молдалардың әкелген өтірік діндеріне қарсы шығып отыр. Ол жалпы дінге қарсы шығып отқан жоқ. Сұлтан Махмұд та, Міржақып та, Шоқан да, сөз тұрмын. Қарым айтып отыр ғой, бұл кездегі діндердің бәрі нашар. Ешбір түзу емес, көңіл ашар. Өңкей алдау жалғанды дінім дейді. Тексерсең ойын түгіл жаның сасар дейді. Міне Шәкәрім айтып отыр осыны. Немесе Абай айтады, осы указной молдалар туралы Абай айтады. Кітапты молда терсе оқыр, дағарадай боп сәлдесі, жемқұмар көңілі бек соқыр, бүркіттен кем бе жемжесі дейді. Бірақ сол діннің аясында таза дінді тапқан Абай, сол таза дінді тауып діннің қайнар бұлағынан ішіп өзінің ілімін жасап отыр. Мәңгілік ілімін жасады. Абай да сол діннің аясында жасап отыр. Шәкәрім де сол діннің аясында діннің тазасын тауып алып, ар ілімін бізге қалдырып отыр. Сол діннің аясында мәшһүр түсіп те өзінің концепциясын, өзінің ілімін қалдырып отыр. Ал енді сол діннің аясында жаңағы жынданған молдалар да болды, шатақ дінді әкелушілер де болды. Сонда дін деген нәрсе ол өте күрделі құбылыс, бір жақты қарауға болмайды. Енді дәл осы жерде сіздің мына сөздер жауаптарыңыздан мынандай бір сұрақ туып кетеді де,
Жалпы татар молдаларын әкелді дедіңіз иә, қазақ халқының өз ішінен, яғни қазақ дінін қазақ халқында өзі көркейіп сондай бір өзінің ұлттық құндылығымен байланысып кеткен ислам дінін өз ішінен ыдырату үшін, яғни өз ішінен әлсірету үшін жаңағыдай шатақ молдалар, Шәкәрім атамыз айтқандай шатақ дінді, яғни бұрмаланған саяси молдаларды әкелді. Діни молда емес, саяси молдаларды әкелді сіздің сөзіңіз үшін. Демек бұл жерде бір адамдар ойлап қалуы мүмкін де, олай болса сол татардан келген молдалардың барлығы дұрыс бағытта емес екен, демек Абайдың жолы да дұрыс емес, ана Уақыт Қажының жолы да дұрыс емес деген пікір шығып қалды. Өйткені өзіміздің атақты ғұлама Уақыт Қажы Үлім жолы да Абай атамыз да сол татар молдасынан екеуі бір мектепте тәлім алған. Дұрыс айтасыз. Иә, осы нәрсені де қосып айта салсаңыз енді. Мен өзім енді ол барлық татар молдаларының барлығы сол указной молда болған жоқ. Олардың ішіндегі Бұхараны бітірген, Бұхараның медресесін бітірген, озық ойлы, мынау жәдит дейді ғой, Абай негізі жәдитші ғой. Сол жәдитшілердің атасы Шахабуддин Маржани деген татар болған. Шахабуддин Маржани. Ол мынау Абай оқыған Семейдегі Ахмет Риза медресесінің негізін қалаған. Жабық типтегі. Содан Абай оқып шығып отыр ғой Шахабуддин Маржаниден. Енді Ғабдулла Тоқай енді босаумаса Абай татардың керемет ақыны, демократиялық жолды ұстанған. Сондан Шахабуддин Маржани, Абайды оқытқан, Абайға тәлім берген Ғабитхан молда, ол да татар болған. Сондан барлық татарлардың барлығы көзіне молда болған жоқ, олардың ішіндегі озық ойлы, жәдитші шіл бағыттағы татар молда ғұламалар да болды. Тәржімән газетінің негізін қалаушы жаңағы Исмаил Гаспринский, ол да Қырым татары. Бүкіл алаш ордашылардың атасы, алаш ордашылар дем беруші, Тургеневтің секретары болып Парижде тұрған, француз, араб, парсы, ағылшын тілдерін жетік білген сондай ғұлама болған. Енді мынау тағы бір сұрақ туады осы жерде, жаңа бауырларымыздың айтатын ислам қазақ тәңірлік дінде болған, ол арабтың дінінде, бұл араб құл, арабтың ислам деген алла деген сөз, ол араб құлдардың сөзі, біздің жаратушымыз тәңір деп айтады. Негізінде тәңір мен алла құдай жаратушы деген сөз барлығы бір мағынада ғой. Енді жалпы біз қазақ болып қалыптасқалы бері біз тап таза ислам дегенбіз. Енді бұл бауырларымыздың айтып жүргеніне қыз қалай айтасыз, не деп айтасыз, бұл туралы не айтасыз? Құдай тағаланы біз әртүрлі айтамыз. Мысалы Құдай дейміз, ол парсының худа деген сөзінен шыққан. Худа орыстар бог дейді, ағылшындар год дейді, арабтар илах дейді. Бірақ одан ол сол бір Құдай, біз ал түріктер тәңірі дейді Құдайды. Сондан Шоқан Уәлиханов айтады ғой, Шоқан, бұрын қазақтар Алланы тәңірі деген дейді. Алланы тәңірі, байқа, мына назарға аударыңыздар, қазақтар бұрын Алланы, яғни жаратушы ие ғой, оны сен қалай атасаң да ол бір жаратушы. Олардың айтады ғой, жер жүзінде қанша дін бар, соның барлығы бір ауыздан дейді, бір жаратушы бар екендігін мойындайды дейді. Әгі үш анық деген еңбегінде айтады. Бірінші анық, не қандай анық дейді, дүниежүзінде қанша дін бар, солардың барлығы бір жаратушы бар деп мойындайды дейді. Сол сияқты Шоқан Уәлиханов айтады, бұрын қазақтар Алланың тәңірі деген дейді, әруақты онгон деген дейді, әруақты онгон деген дейді. Онгон қазір қазақтар дейді тәңіріні Алла деп атайды дейді. Онгонды әруақ деп атайды дейді, ата бабалар әруағын онгон деген екен, әруақ деп атайды. Аты өзгерді дейді, аты өзгерді, бірақ идеясы сол қалпында қалды дейді. Сондықтан біздің таласып жүргеніміз бар ғой, ол енді бір ақымақтық қой. Ол қазақ тәңірі мен Алланы ажыратпайды, қазақ кейде тәңір деп айтады, тәңір жар. Мысалы бұрын қазақ түшкірген кезде тәңір жарылқасын деген сөз, яғни алла жарылқасын. Бер тәңірім 500 жылғы, жартысы саған жартысы маған деген. Немесе Абай айтады мысалы, тура сол дінді ұстанған, дінді майын ішкен Абай айтады Онегинді аударғанда, не дейді әлгі, тәңір қосқан жар едің сен дейді. Алла қосқан деп отқан жоқ қой, тәңір қосқан жар едің сен, жар ете алмай кетіп едім дейді. Ал енді не қыл дейсіз сен? Сондан Абайдың лексикасында тәңірі, Абайдың лексикасында, Шәкәрім лексикасында тәңірі Алла екеуі бір ақ сөз.
Ya. Одан жаңа дін жасап, жаңағы өтіп кеткен, қазақ айтады ғой, өгіз аттай желмейді, заман қайтып келмейді дейді. Ол қазақ, ол Тәңірі мен Алланы идентификацияға ұшыратқанына ғасырлар өтіп кеткен. Ол тектоникалық қозғалыс ол. Оны қайталау мүмкін емес, және қажет те жоқ оны. Дұрыс иә. Тамаша аштыңыз иә. Абай айтады ғой, әрбір ақылды адамға иман парыз. Әрбір иман келтірген адамға ғибадат парыз дейді. Сондан бірінші сол ақылдарыңызбен иманның не екендігін танып алсаңыздар, ақымақ адамға жалпы иманды біз иманды біреудің айтқанмен танимыз, біреудің айтқанмен дін ұстануға болады, оны тақлиди иман дейді. Бірақ ол ондай иманды ұстау үшін дейді айнымайтын жүрек мінез керек дейді, және біреу өлтіремін деп қорқ. Ал екінші иман бар дейді, ол якини иман, яғни адам өз ақылмен жеткен иман дейді. Ақылмен. Сондан ол ақылмен жеткен иманның екендігін түсінген адамға енді ешкім ештеңе істей алмайды дейді. Оның ол өз ақылмен жеткен. Сондан мен осы менің көрермендеріме, достарыма ақылмен иманның екендігін түсініп алсаңыздар, ол үшін дейді абай айтады, иман яқын иманның екендігін түсіну үшін дейді хакімдердің ғақлияларын оқу керек дейді. Хакімдердің, яғни Абайды, Шәкәрімді, Мәшһүрді, Имам Ғазалиді, Ибн Арабиді оқу керек. Сонда түсінесіздер иманның екендігін ақылмен. Ақылмен түсінгеннен кейін барып ғибадат етсеңіздер, сонда ғана дейді сіздің ғибадаттарыңыз жеміс береді дейді. Ал егер сіздер дейді иманның не екендігін түсінбей құр намаз оқысаңыздар дейді, жаңағы сіздің ғибадатыңыз жеміс бермейді дейді абай айтады. Сонда сіздердің, менің соңғы тілерім сіздерге, сіздер ақылмен иманның екендігін түсініп, сіздер ғибадаттарыңыз жеміс беріп, ертең сол жемістеріңізді ахиретте теріп жеуге Алла тағала сіздерге нәсіп етсін. Өте жақсы, әмин, өте жақсы.